Бірде болмаса бірде қай-қайсымыз да бір нәрсемізді ұрлатамыз. Сондай бір сәтсіз күні біреу екінші біреудің жаңғалтасынан, не боқшасынан, үйінен не етігінің қонышынан бірдеңгесін суырып әкетеді. Жаппар еміз еш кімді де ұрлықтан қаперсіз қылмаған. Көбіне сол ұрлыққа өзіміз кінәліміз. Аңсыз, алаңғасар, салақтығымыз қорлық көруге соқтырады. Иә, қорлық қой бұл. Дүниемізді үптеп кеткен ұры бізді қатты зәбірлеп кетеді ғой. Есегінің өзі жоқ ізі жатқанын көрген, немесе белбеуіндегі тирамияның босап қалғанын бірақ білген адам қорланып күйіне демес пе? Осындай сәтсіздік алдардың да басынан өтті. Міне, көршілері мен достары оның үйіне жиылып, болған уақиғаны талқылауға кірісті. Әй, өреге мықтап байлап қоймайсың ба? Мысалы, мына жерге құмыс көмірау үлгеніңде бірдеңе болса сыңғыр-сыңғыр етіп дауыс берер еді. Әй, ашық ауызсың, аңғалсың, алдар. Ей, жоқ. Адам деген сергек жатып, сыңдыр еткен дауысқа оянатын құс ұйқылы болу керек қой. Құдай біледі, сен өлген адамдай сұлық жатқансың ғой сірә. Мен есектен айрылдым да қалдым. Ей, есегіңді үйде неғып ұстамайсың? Мысалы, мен шаршағанда қатты сілейіп ұйықтаймын. Сондықтан есегімді үйге кіргізіп, босаға байлап қоямын. Сақтаған сақтайды деген бар емес пе? Әйелің іште демей ме? Жоқ, түсіне төзет. Әй, бір жақсы ит неге бақпадың, алдар? Жақсы ит болса, есегіңді оңай жауға бермес еді. Әй, бере келші. Есің дені дұрыс болса, бөтен біреуді көрген есек ақыруға тиіс. Ал сенің есегің ақырды ма? Міне, ей, есектің шылбырын аяғыңа байлап алғанда жолқым-жолқым оятып жүрер. Ей, осығанда миың жетпейді. Жетесіз екенсізге. Ей, ғажап ақыл екен мынау. Арқанды аяққа байласаң бітті. Әй, әлекей, әпендесің ғой. Ей, жалғыз мен айттай бересіңдер ма? Ана ұры жайында да бір ауыз сөз айту керек шығар. Е, сол жер жұтқыр сол емес пе мені қақсатып кеткен, а? Сөздерін сыйқына арсам, бәріне мен кінәлі екенмін ғой, а? Ондай болған достарың ұрайын. Көңілімді алған түрлерің осы екен ғой. Рахмет, рахмет. Қой, бар біраз серуендеп қайтайын. Саршынағың ізін көріп қалар мүмкін. Ал сендер езулеріңді сапырып, малталарыңды езе беріңдер. Алдар, алдар! Қайда кеттіңіз? Алдар жаңды! Алдар жаңды! Алдар! Есегім! Иманы түзу мұсылманның арақты мас болғанша ішуі, ақылдан адағылатын апиын тартуы үлкен күні. Содан да әдетте көпшілік көзіне түспеуге тырысатын мас күнемдер мен нашақорлар өздерінің немесе туыстарының үйінде бой жасырып, тылсым ұйқы құшағында жатушы еді. Сол күні алдар іле өзенін жағалап қыдырып жүріп, бір апиын тартушыға тап болды. Біреуді өлтіріп кеткен бе? Әсе де біз жақта қайдан қарақшы болсын? Сонда бұл кім екен? Оразбай! Достарымен бірге жүргенде аттан құлап түскенде қасындағылар байқамай кетіп қалған ба? Әлде салған салығына көрген жәбіріне өшіккен біреу тойдың үстінде сараң оразбайды әдейі тойғызып көзін құртушы өзен жағасына келіп тастады ма? Әлде әйтсе де өткен істі білудің қазір қандай мән мағынасы? Мағынасы сол екі жүзді сараңның арамзаның өзі келіп қолыма түскені. Өйстіп өзен жағызында кескен теректейіз. Сұлап жатқанды әу басына білгенде өлілгін жас сасық түтігіншіге жоламас еді. Жаратқанға мың тәубе. Бәрімен есеңіздік кетті ау деймін. Ендеші маған сөйлейтін итпен күміс қамыратты алып береді.
Ұмытпа қайсыңдар. Ben саудагері дәрмен келе жатыр ғой. Сәтін салған қараш. Қызық қапататын болдым. Байеке, анан қараш. Ой, Аллай, мынау өзіміздің Оразбай ғой. Ойбай, өліп қалған сияқты. Құдайшам, сақтай көр. Е, біраз күн жатып қалғанға ұқсайды. Қараш, көгеріп сазарып кетіпті. Бәсе, үш күннен бері көрінбей кетіп еді. Ауылдағылар іздеп жатыр деп естіп ем. Ай, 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 байеке. Үш күн бұрын ол бір байжорастың қойына барыпты. Алдыңғы күні оны мен аман есен жүздескендер бар. Алайда не бола қалды екен байеке? Қозғама мүрдені. Жұрт шақырайық. Дереу ауылға барып, әйелі мен балаларына хабар жеткізейік. Кім барады? Қайғылы хабар жеткізу оңай шаруа емес. Сен барасың. Мен осында қалам. Сені осында күтем. Ауылға қайта баруға бір түрлі көңілім соқпай тұрғаны. Ой, мұсылман! Ой, ой, тұрсын! Ой, тоқта! Ой, бәрекел! Ой, бәрекел! Ой, қара, сені бізге тәңірінің өзі жібер. Осында қалып, марқұм Оразбайды күзет. Біз ауылға барып, бала шағасын алып келейік. Ой, Алла! Мына сормандайдың өлгеніне біраз болды дейм, ә? Әбден көгеріп, истенді. Мұна түрімен жаратқанның алдына қалай көріне? Астапырла, астапырла. Сонша неге мазасыныңыздар, мұрзалар? Сәл нәрсеге бола шу шығардың не жөні бар? Өй, не деп тұрсың есен? Саған немене, Оразбайдың өлімі сәл нәрсе ғана ма? Жиесіңнен адасқан шығарсың сәне, ә? Мұрзалар, сендер мен түсінбей қалдыңдар. Бай өлді күн деп, құр бай балам деп, шу шығардың не қажеті бар? Оны тірілтіп алу қиын емес. Астапырла, астапырла. Қазір көздеріңнің алдында оның кеудесіне жан бере аламын. Көз алдымызда ма? Е? Қазір ме? Қазір. Тап, осы жерде? Тап, осы жерде. Қалай, сонда ол тірігіп сөйлей ме? Өй! Бұл мүмкін емес қой. Мұнауың шынданған. Әй, сен немене, бізді күлкіге айналдырайын дедің бе, бәт шағар, а? Әй, аузы басын қисаймай, қалай тұрсың осындай сөзді. Шшш!
Мына өрелі қамшыны көрдіңдер ме? Бұл сиқырлы қамшы. Бұл қамшы. Олық бақсы. Мағриб адам мұраға алған. Бұл қамшы. Өлгенде тірілді алады. Бұл қауды сөйлетеді. Ақымаққа ақыл үйреді. Қазір кереметтің куәсі боласыңдар. Барыңдар. Барырақ барып тұрыңдар. Сүф. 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 Ей, бар дейін. Тез. Аттарыңды алдыңдар, ана жаққа барыңдар. Иә, сол жерде тұрыңдар. Аха. Бісміллә. Астапрылла. Мені үшті өлтірмейкісі? Қанаш, тұныңыз, жай сөйле. Мен сені өлтірмейм. Мен сені қаз масқарадан құтқарам. Қайдағы масқара? Не айтып тұрсың? Әй, ала қанды ашып қараш. Ой. Көрдің бе? Аллай. Мен неге көкпің-көкпіп кеттім? Айтай, не болған? Сен өзің жағасында кәйіп шегіп мас болған күйінде тауып алды. Біреу бет аузыңды бояп тастаған. Алда-жалда жақын маңдағы ел жұрт естісе, өзің де сағынғарған бүкіл ру да қара бет болатын, білесің бе? Басқада қара жер неде қақ айырылмады. Мен неге түсіп кетпедім? Елдің бетін не деп қараймын елді? Ей, мен сені құтқарам деп уәде берем. Ана жолдың бойында үй болып тұрғандарды көрдің бе? Қоймаңдар, мен қоймын ау. Тыныш, олар сенің ұяттан өлгеніңді бүкіл жұртқа жаю үшін күтіп отыр. Ожа, саған енді мен не істеймін? Сабыр ет. Олар жаңа сенің өліп жатқанды келіп көрді. Сені тірілтетін құралым бар, онына қамшы дедім. Осы қамшымен сықпыртып сабайым. Сен кеудеңе жан біткендей орнынан тұра келесің. Түсіндің бе? Етіп сенің көкнарға бөгіп, мас болғанды ешкім білмей қалады. Жай өліп жатыр екен деп ойлайды. Абыройыңды төкпейсің. Қайта сені әулие санап, бұрынғыдан да бетер құрметтейтін болады. Ал, не дейсің? Жақсы. Не айтасың? Жақсы, Құдайдан қайтады. Алланың нұры жауады, ай Алла азаматым. Әлбетте, жақсы лепес ақ тілекке көңіл марқаяды емес пе? Бірақ Алла тағала сен арқылы маған бір семіз үш қой жіберсе, құтқаруды оны әдәрі қарай жалғастыратын едім. Бірақ сен бас тартсаң онда... Алла, Алла тағалам саған үш қой жібереді. Аяулы азаматым қарада тұр. Ант етемін. Келістік. Қазір. Мына сумен. Жақсылап. Бет аузыңды. Шай. Тек қозғалмай, жатқан күйінде шай. Ал мен жерді сабалай тұрайын. Күрдеге жан беріп жатыр екен деп ойласың. Ойбай, ойбай. Айғырама, айғырама. Жай жетер бітті. Есіңде болсын, сен пейіш қақпасының кері қатқанда ерекше көрінің керек. Жүзің нұрланып тұрсың, құқын ба? Берем деген қойларында ертең алып кетем. Алдым деп ойлама. Оле дегенім, аяулы азаматым, Алланың атымен ант еттім ғой. Ей, мырзалар, тез бері келіңдер. Байдың кеудесінде жан бітті. Кереметтің куәсі боласыңдар. Жұртқа қарап тыныс салма. Қандай пештен екеніңді біліп қала. Кел. Ой, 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 қаландардың езі, қаландардың езі, ой, бұрмай. Қарашай, денесінің көгергені көтіп, шынында да ағарып қапты, а? Мен қайдамын? Сен үйгі күре жолының бойында, өзеннің жағасында тұрсың. О, қайта туған Оразбай. Әй, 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 әй,
Мен кешек адам, мына күнәһар дөньяны тастап шығып едім ғой. Пейіштің босағасында тұрып, тозақтың үстінен тартылған қыл көпірді көрдім ғой. Хордың қыздары мені пейішке қарай жетелеп бара жатыр еді ғой. Бұл қалай болғаны? Ойбай-ау! Ей, мынау! Мынау міне! Бұл дүниеге қайтып әкелді ғой сізді! Мынау кереметін көрсетті ғой, кереметін! Оо, мүмкін Құдай саған өз күшім берген шығар. Шындығында менің құдіретім шамалы. Сіз секілді тура жолдағы тақуа, көшелі адамның тілегін жердегі пенделер де, көктегі Құдай да тілей. Сіздің орныңыз осында. Басқаларға дұрыс бағдар нұсқап, түзу өмір жолын көрсетіп, дұрыс өмір сүруді үйретіп, үлгі өнеге беруге тиіссіз. Онда мәселе басқа. О, құдірет істеген кісі, серігі жөн, өмір сыйлаушы күшің таусылмасын. Мен де біраз ғұмыр кешейін, періштелерден естіп келген уағызымды айтайын, жастарды сауапты істерге баулайын. Артық кетіп қалма, мұныңа ешкім сенбейді. Дұрыс айтасың, асыл айтық бұйтын. Уа, қадам бас Оразбай, үйдегілер сені күтіп қалған шығар. О, Алланың нұры жаусын, аяулы азаматым. Ертеңнен қалмай айтқаның келсін, баяға. Ақтым. Ал, жолыңыз болсын. Байқа, қайта туған адам әрең жүрі. Абайлаңыз, байқа. Байқа, абайлаңыз. Сөф, жүріңіз. Сөф, ау. Сөф. Әй, керемет иесі, әй, керемет иесі, сен мұна қамшыңды маған сат. Өй, бәсін көтеріп төлейм. Не деп тұрсың ей? Бұл қамшыға бәс жетпейді, өзімі де керек. Ой, бұрмай ау, қанша десең, сонша берім. Мен қолашық сақи болалам. Солай ма? Онда ойланайын. Тоқта, қанша сұрарымды білмей тұрғанды қараш. 26 теңгеге саталам. 20? 20 теңге? Миллионда қамшы өзімде қалар. Ой, не деген? Бәрі түгел, санамасаң да болады. Санамасаң да болады. Әй, жарайсың. Әй, ана қамшыны. Әй, айналып қана кетейін. Домбырамда сұрқаларына. Орғасай, санамай ақ қойсаң да болады. Бәрі түгел. Айтшы! Түй! Біреуін кем беретін біліп едім, ә? Жарайды. Садақа болсын. Мұндайда болады екен ау. Алдар ескі қамшысын сәті мен дәрменге сатып жіберген сәттен, арада бірнеше күн өткенде ауыл Ишанның аяул апасы кенеттен қайтыс болды. Ишан қайғы жамылып қалды. Сол мезетте Ишанның ауласына дәрменнің келе қалмасы бар ма? Қолында сыйқырлы қамшысы. Жоқтау айтып жылап еңіреп отырғандарға өзінің керемет көрсететінін айтты. Сізге бір есалаң жолсам деп келіп тұр. Сіздің апаңызды, өлген апаңызды тірілтсем дейді. Мен оған кіруге болмайды деп едім, мені сыдырып тастап, өзіңізбен жеке тілдесетінін айтып тұрып алды. Бар, шақыр, иығына артық қолы болса, кәлдесін қағып тастайын. Құппалы шарса. Айтатыңды. Қадірлі Ишан, егер ақысын төлесеңіз, апаңыз тірілтіп берем. Немене? Сен немене мен? Күлкі қылайын дедің бе? О заманда бұл заман өлген адам тірілуші ме? Мен ұлы мағрибаның сиқырлы қасиетін игердім. Осының күшімен сізге қол ұшын беріп, қайғыңыздан арылтам.
Hey! Tüme çıkıp durunlar. Bana iyi salan benim özüm çeke söylesem. Bar, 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 bar. Ver der. Şamanağımşa, sen adal Müslüman oksaysın. Osu menin aytkan sözlerimin birövünde tisinden şıkarmayım dep ant et. Ömürüm men ant edeyin. Menin apam marğum. Ömür boyu tirnektep akşa jiyip onu menen jasırıp keldi. Men onun kayda tıkkanın bilmeyim. Eger de sen tirilsen, ol akşanın kayda ekenin sorap alıp sağan da eñbegimdi ayamay töleyim. Al. Aldasan? Ay kaderli insan, özümdü özüm uyatka kaldırır da ne göründü mağan? İmanday şanım. Al. Tür, es alanga oksağan kerimetim benim. Al kırış şumusuna. Olay bolsa, süyünçüge altın dildalarınızda, koylarınızda dayındayı beriniz. Öytkene köp zamay, ay olapanızı kuşağınızı aksasız. Kızıl sözü sapırıp, kımıl ışkende lepirip söyleyi dökensin. Oksudan al ötürük bolsaş. Бұл мүмкін емес. Ал егер де ғайыптан тайып уәдемді орындай алмай қалсам, онда бар малымды, үй мүлкімді сатып, жоқ, сізге қалдырып, өзім көз көрмеске көшіп кетем. Жақсы, сертің серт екен, алып баста. Олай болса, жақсылап тұрып жұмыс істеу үшін маған бөгет жасамай үйден шыға тұрыңыздар. Айтқаның бос. Айтқаның бос. Үйсіз, күйсіз қалған есалаңым менің. Айтқаның бос. Ой, тұрмай, сұмдығай, қалай. Апама, апама. Ой, апашым, ой, анашым. Апама. Ой, тұрмай, сұмдығай, қалай тілтем дейді, қалай тілтем. Апама. Істеп жатыр, көріп көл. Бірақ байқа, көзіне түсіп қалып жүрме. Байқаймын. Бар. Ой, ой. Ой, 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 ой. Ай, бөгелек деген таудеке ұқсап, не білсе кетіп тұрсың? Ой, мыңқылдамай, айтшы. Ана керемет көрсететін кісі жынданып кетті. Не дейді? Адам өлікті қамшымен төпеп жатыр. Төпеп жатыр. Ой, төпем бар, желкелеп қопшық. Бар, барыңдар, бар. Жүріңдер. Қопшыңдар бар. Сағы не бұл? Ой, атаңа не істеп жатсың? Тоқтыңдар. Тоқтыңдар. Ой, тоқтыңдар. Ой, не айтып жүрсің? Қайда? Тұрдыңдар. Ой, ай, тұрдыңдар. Ай, тұрдыңдар. Ай, тұрдыңдар. Ай, қамшымды айтып беріңдер. Ай, тұрдыңдар. Мен сені атаңа не? Мен сені. Ай,
айтандар етімді мәңгі бақ иотқа ақтағыр есалан желгіліп қуып шыңдар. Жол! Әкеңді, енді қайтып жолама! Алдағы құлағыңды қалғидып, мұрдыңды соғидып жөрер! Мұнама осымыңды да! Мәсе аң осымыңды да, әкеңдің! Мә! Атаң әнәліптер! Көріңді күтір алдығар! Мұна мен досымдар мен қой! Қазір бір әзін айзағай ойнай! Бірақ бәр-бір шаңғыр жаумайды! Несі бар? Күтек! Айттың ғана баласы! Мұнды жүрсі оғая! Әй, бұл дүниеде! Әзірейлдің ауазуына түсіп, мылжа-мылжа болғыр, сүйіктеріңнен тікенек қошаған шықсын сенің бауырыңды бие шақсын! Мұна құтырған, мұна ұятсыз көздеріңе қайнаға құлғасы құйылсын! Аяқ қолың семеп, намаз оқиямай қалғыр! Әй, бейбақ! Маған не естігейін көріп түсіп бәйсен, а? Мұна қарасайшы. Абыройымды айрандай төгіп, атымды тартып алып, өзімді ауылдан қуып шықты ғой. Сәтсіздікке ұшырағаныңды көріп тұрмын. Қайғыңа ортақпын. Бірақ оған өзің кінәлісің. Мен кінәлімін бе? Қалайша? Неге? Неге келмей саны түсіндірейін? Кел отыр. Үйге көрген кезде бірінші кезекте не істедім? Қамшымен тартып-тартып кетсем. Өйткені марқұмның бетіне зерделей қарап алып, оны тірілту үшін қанша уақыт кететінін бірден түсінуім керек еді. Оразбай қосаған тура жолдағы адамдарды аяғына тез тұрғызуға болады. Оны өзімде көрдім, жарты сағат жеткілікті болды. Жұрт тұрысында ақ алмастай таза көрінетін адамдарды күнәдан кетіру үшін жарты күн уақытыңды жұмсайсың. Кейде тіпті одан да көп. Марқұм әйелдің жаны күнәға белшесінен батқан болса, оны тірілту үшін бір күн уақытыңда аздық етеді. Тәжірибелік бір күнде пайда болмайды. Оған көп жылдар керек, қарағым. Ия, сөзіңнің жаны бар. Мен осы азығып кеттім ау деймін. Қайдан білейді? Оп-оңай шаруығы бір-екі тартып-тартып келіп жүрсем, түрігіп кетер деп ойлағам. Өй, осының бәрін білсен. О, бастан неғып түсіндіріп айтпадың, а? Әдеген шоғырдан тұрып шауып кеттім қой. Ештің айтып үлгер алмай қалдым. Әй, сиқырлыққа да мини бар бас керек. Ән күдікке сиқырда көмектеспей. Ой, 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 ой. Бақша, қамшы қайда? Құрды, құрды, ишанның жалшылары бұтарлап сындыр тәсті. Не қылғаның, ой, бай? Не істедігенді? Баға жетпес киелі қамшеді қой, әттен, әттен. Олмаған ұлық бақсы Мағрипадан мұраға қалған еті, ой, бұл. Қабыл өт, қабыл өт, алдыңе. Қамшымды сақтай алмадым. Қайтеміз, біраз шыдау тұруға тұра келеді. Кім біле, Тәңірігдің бізге қолға басқа бір керемет ұстатар. Соны жақсылап бағалай білсек екен. Жанымды